Ассалому алейкум. Бүгін Ресейдің Новосибирск қаласында кәсіпқой бокстан Boxing Night 5 кеші өтеді. Бұл спорттық шара аясында 3-1 боксшымыз рингке шығатын болады. Жеңілістің ащы дәмін татпаған Сулеймен Промоушенс боксшылары Бек Нұрмағанбет, Евгений Павлов және Данила Семеновтар осы кеші аясында өнер көрсететін болады. 76 келі салмақ дәрежесінде Бек Нұрмағанбетов танзаниялық Тваха Касиммен жұдырықтаспақ. Қарсылас өте тәжірибелі. Кәсіпқой рингтің әбден шаңын қаққан спортшы. Десе де бұл Бек үшін айтарлықтай мәселе бола қоймас. Жерлесіміз жеңіске жетеді деп үміттенеміз. Естеріңізге сала кетейік, Бек өзінің соңғы жекпе-жегін 2020 жылдың 16 желтоқсанында Нұр-Сұлтан қаласында Эммануэль Дансоға қарсы өткізіп, техникалық нокаутпен жеңген болатын. Ал Евгений Павловтың қарсыласы Насибу Рамадахани болмақ. Бұл да танзаниялық боксшы. Кәсіпқой рингте 31 кездесу өткізіп, 18 нокаут тіркеген. Бұл жігіттер 57 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде бақ сынайтын болады. Павлов та бұл жекпе-жектің басты фавориті. Сондықтан рингке шығып, оны дәлелдеу ғана қалды. Тағы бір боксшымыз Данила Семенов аса ауыр салмақта бақ сынайды. Оның қарсыласы 146 келілік оңтүстік Африка мемлекетінің өкілі Осборн Матимана болмақ. Салмақ өлшеуде Семеновтың салмағы 105.6 көрсетті. Демек қос боксшы арасындағы салмақ айырмашылығы 40 келіні құрайды. Бұл енді отты жекпе-жек болғалы тұр. Қарсыласы жарқын нокаутер. 20 кездесуінің 17-сін нокаутпен ұтып алған деп көрсетілген рекордында. Ал Даниланың бұл 4-ші жекпе-жегі. Жерлесіміз бір рет ұтылып, екі рет жеңген. Семенов әлі нокаутпен ұтысқа ие болмаған. Сондықтан мұнда қазақ боксшысы жеңіске жетеді деп сеніммен айта алмаймыз. Бәрін ринг көрсететін болады. Кездесу хабар арнасында тікелей эфирде назарларыңызға ұсынбақ. Басталуы 23:30. Жігіттерге қолдау көрсетейік. Ал бүгін Жәнібек Әлімханұлы Twitter желісінде ага парақшасында мүмкін кейбіреулер мен туралы естімеген шығар. Енді 26 маусымда қазақ стилімен танысатын боласыздар. Осыдан кейін әрқайсыңыз менің жекпе-жектерімді асыға күтесіздер деп жазба қалдырды. Мұнымен Жәнібек Роб Брандпен болар кездесуін ресми жариялады десе де болады. Бұған дейін тек сыбыстар жүрген болса, енді бәрі шынайланды. Дәл қазір көріп отырған бейнематериалды Жәнібек Instagram парақшасына салды. Бұл оның осы сынға дайындық барысындағы спарринг жұмыстары. Жәнібек пен Роб Брант сыны Лас-Вегастағы бокс кешінің көркін ашады. Өйткені біреуі экс-чемпион болса, екіншісі амбициялы нокаутер. Тура осы жекпе-жек бізге Әлімханұлының бокстағы шынайы бет бейнесін ашып бере алады. Екеуі үшін де мансаптарының дәл қазіргі кезеңіндегі ең басты сыны. Бранттың жап-жақсы көрсеткіштері бар. Ол әлем чемпионы болды. Әрқашан жоғары деңгейлі бокс көрсетті. Бұл Жәнібек үшін ауыр сына. Брант әлде топ деңгейлі боксшы, оны дивизионның әрбір чемпионымен қазір шығарса да болады. Болжам жасау өте қиын. Брант жағында орасан тәжірибе болса, Жәнібекте ынтызарлық пен амбиция жеткілікті. Бұл нағыз көрмелік сын болады. Брант ұтып алса, ол элита қатарынан енуге тағы бір мүмкіндік алады. Ал қазақстандықтың мерей үстем болса, ол үшін сол элиталардың есігі ашылады. Бәске көп нәрсе тігілген, сондықтан кездесу қорытындысында бәрі болуы мүмкін. Естеріңізге салайық, 2018 жылы Брант Риота Муратаны ұтып WBA регуляр белбеуін алған еді. Бірақ бір жылдан соң жапониялық есе қайтарды. Соңғы рет американдық өткен жылдың тамызында рингке шығып, украиналық Виталий Копыленконы ұтқан еді. Әлімханұлы 27 ақпанда Алматыда кездесуі қажет еді, бірақ жарақатына байланысты кездесу болмады. Ал соңғы рет өткен жылдың қазанында бокстасқанда аргентиналық Гонсало Корияны бруталды нокаутпен жеңді. Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып, қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін мың алғыс. Қазақ батырларының жеңіс зорлықтары молынан болсын.